Жылу маусымы Петропавл жұрты үшін қиындықпен басталды. Шахардағы 40-тан астам түрлі әлеуметтік нысанға әлі жылу берілмеген. Олардың қатарында тұрғын үйлер де бар. Халықтың көбі несие алып, пәтерлерін орталық желіге қостырыпты. Ал монополист компания түрлі сылтау айтып, тұрғындардың құжаттарын қабылдамай отыр. Жаураған жұрт мәселесін айтып, талай табалдырықты тоздырған еш нәтиже болмаған соң біздің арнаға шағымданды. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Петропавл қаласының тұрғыны Айнагүл Зинел Қабиденова 2 жыл дегенде баспанасын орталықтандырылған жылу желісіне қосты. Жалғыз басты әйел ол үшін 2 миллион теңге несие алған. Алайда энергетиктер әлі күнге жылу бермей отыр. Мне стало это тяжело. И получается я... Үй үлкен. Оны жылыту үшін күніне 5 шелек көмір жағу керек. Оның тағы күлін тазалауға жет. Жалғыз өзіме қиын болған соң орталық қазандыққа қосылдым. Қазір тиісті құжаттардың бәрі дайын. Ал күн болса суытып барады. Жылу болатына сеніп, қысқа да қамданған жоқпын. Ал Ғабит Мүсірепов көшесінде орналасқан екі қабатты үйдің тұрғындары жазда пештерін бұзып тастаған. Салдарынан қарттар мен балаларға суық тиіп сырқаттанып қалған. Шарасыз халық енді не істерлерін білмей дағдарып отыр. Жатайық десек, төсегіміз да суық. Кішкентай немерем бар. Одан қалса мінекей күйеуім жұмасына үш рет барады гемодиализге. Үйдің іші суық паналап мінекей. Қайнапам үйінде жүрмін, олардың өз семьясы бар мінекей. Не айтам, жылу берсін бізге. Не керектігінің бәрін бердік, төледік. Кімге қалай екенін білмеймін, өзіме қиын мінекей. Биыл Петропавл қаласында 40-тан астам нысан орталықтандырылған желіге қосылған екен, бірақ көбі әлі оның қызығын көре алмай отыр. Қағаз бастылық көбейіп кетті, тіпті құбырдың диаметріне дейін тиісіп ескерту жасайды. Ал біз бекітілген заң бойынша ғана жұмыс істеп жатырмыз. Мамыр айынан бері осы құжаттармен жүгіріп жүрмін. Тек бірақ үйге жылу берілді. Оның өзінде монополистер нысанның қабырғасын сырлатып, ойларына келген істетті. Ал монополистер болса, мердігерлер жұмыстарын тиісті деңгейде атқармай отыр деп ағынан жарылды. Бәсекелестер көп қазір, олардың әрқайсысы өздерінше жұмыс істейді. Салдарынан осы сұрақ туындап жатыр. Бұл мәселенің бір ғана шешімі бар. Тұрғындар барлық жауапкершілікті өздеріне алып, бізге кепілді хат жазуларға жет. Сол кезде біз жылуды қосамыз, ал қалған құжаттарды ақырындап реттей береміз. Қазір екі тараптың түсінбеушілігінен қарапайым халық зардап шегіп отыр. Ал мердігерлер болса, жиналып әкімдікке, прокуратураға, монополияға қарсы агенттікке хат жазған. Алайда қазір еш нәтиже болмай тұр. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24.